Оңтүстік Корея мен Солтүстік Корея делегациялары Пхенчандағы Олимпиада ойындарының ашылу салтанатына ортақ жалаумен шығады. Тиісті шешім қос мемлекет өкілдерінің өткізген 6 бірдей кеңесінің қорытындысы бойынша қабылданған. Тараптар сондай-ақ әйелдердің ортақ хоккей командасын құруға да уағдаласты. Айта кеткен жөн, жаңа жылдық жолдауында Ким Чен Ын екі мемлекет арасындағы жанжалды реттеуге әзір екенін жеткізген. Осыдан кейін Солтүстік Корея өкілдерінің Пхенчандағы Олимпиада ойындарына қатысу мәселесі көтерілді. Қаңтардың ішінде жүргізілген келіссөздер қорытындысы бойынша көрші елден дүбірлі додаға 500,000-нан астам адамнан тұратын делегация келеді. Жалпы 23-ші қысқы Олимпиада ойындары биыл ақпанның 9 мен 25 аралығында өтеді. Кевешіге ханбанду кирол апсеу. 23-ші қысқы Олимпиада ойындарына дейін екі елдің өкілдері Солтүстік Кореяның Кымган таулы аймағында мәдени шаралар өткізеді. Ал орта хоккей командамыз осы елдегі Машикюрион шипажайында жаттығады.